мы получили. Біз Қазақстанның ұлттық шахмат федерациясынан және Астана қаласының әкімшілігінен өтініш алдық. Енді Астана қаласыда 2018 жылы өтетін бүкіл әлемдік шахмат олимпиадасын өткізуге үміткер қалалар сайысына қатысатын болды. ФИДЕ бас ассамблеясының делегаттары дәл осы Астана қаласы үшін дауыс беретін болса, жеңіске деген үміт жетерлік. Ал бұл дауыс беру құпия түрде өтеді. Жалпы оған 178 елдің өкілдері қатысады. Астананың мүмкіндіктері айтарлықтай мол. Оның үстіне бұл жердің инфрақұрылымы да жақсы. Және 2017 жылы осы жерде халықаралық экспо көрмесі өтеді. Менің ойымша ФИДЕ сарапшылары Астананың осы дайындықтарын есепке алады. Қазақстанның астанасы бүкіл әлемдік шахмат олимпиадасын өткізу құқығына ие болу үшін өткізілетін сайыста жеңіске жетуіне барлық жағдай жасалған.